Бүгін таңғы қарбаласта мыңдаған адам жолынан қалды. Жолаушылар автокөлік кәсіпорнының жұмысшылары ереуіл өткізіп жұмысқа шығудан бас тартты. Мүгедек азаматтардың қаланы кедергісіз аралау мүмкіндігі артты. Ол үшін қолжетімді Қазақстан әлеуметтік жобасының онлайн картасын пайдалану қажет. Ғасырдың қатерлі дертін енді жаңа әдіспен анықтауға болады. Бүгін АИТВ анықтаудың жаңа түрі туралы мамандарға жан-жақты мағлұмат беріліп, оқыту семинары өтті. Қайырлы кеш, эфирде кешкі жаңалықтар. Қалада бүгін ертемен ереуілге шыққан қоғамдық көлік жүргізушілері 4 сағаттан кейін жұмыстарына қайта оралды. Таңғы сағат 5-терде жинала бастаған топты ол жерге таңғы 9-да жеткен қала әкімі Асхат Шахаров тарауға көндірді. Қалабасы жолаушылар автокөлік кәсіп орнының автобус жүргізушілері мен кондукторларына мәселелеріңді анықтап, шешіп беремін деп уәде берді. 19 бағыт бойынша қатынайтын автобустардың жүргізушілері мен кондукторлары басшылыққа бірнеше талап қойып отыр. Олар жоспарды азайтып, жалақыны көтеру, зейнетақы мен медициналық сақтандыру жарнасын уақытында аударуды сұрайды. Жұлдыз Мейірханова сабақтайды. Ертемен көтерілген жұмысшылардың басшылыққа талабы жалақы көбейтіліп, күндік жиналып, тапсырылуы тиіс ақша көлемі азайтылса дейді. Жүргізушілер мен кондукторларға кәсіпорын басшылығы еңбек инспекторлары келіп ереуілді тоқтатып, жұмыстарына оралуын сұрады. Онымен топ мізбақпастан тұрып алды. 4 сағат бойы жолаушылар автокөлік кәсіпорнының ауласында наразылық өткізген жұмысшыларға таңғы 9-лар шамасында қала әкімі Асхат Шахаров келді. Олармен тілдесіп, ереуілді тоқтатуға көндірді. Бірден қазір осында тұра мен сіздерге шешіп бере алмаймын. Мен бір уәде берейін сіздерге. Мен жұмыс күні бүгін. Бүгінгі жұмыс күнім осында өткізейін. Келістік па? Қала басының уәдесін алған қоғамдық көлік жүргізушілер мен кондукторлар сол бойда жұмыстарына оралды. 9:30-нан бастап бағыттарға автобустар шыға бастады. Бірақ көтерілген мәселе нақты қашан қалай шешілері әзірге белгісіз. Кәсіпорын жұмысшыларының айтуынша, таңнан қас қарайғанға дейін жұмыс жасап, айына алатындары 32 мың мен 70 мың теңге аралығындағы жалақы. Ал шығындардың ақталмай тұрған алға тартқан компания басшылығы мемлекеттен субсидия мен өтемақы берілсе ғана жағдайды дұрыстауға болатынын айтады. Жолаушылар автокөлік кәсіпорны бөлек қалада жолаушы тасымалы мен автопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігі айналысады. Екі кәсіпорын қызметі де ақтөбеліктердің көңілінен шығып отырған жоқ. Неге көтерілет бұлар да деген клиент деген бұлай ғой бұлар. Бұлар ғана аняқпен айналу керек негізінде. Мына 20, мына 40 барады, 25 барады, мына 40 алда бармайды. Ана өзінің маршруты бар өзінің негізі. Соны жүргізу керек санығыңыз сіздерге. Интервал үлкен ба? Білмеймін, 1 км мына бұлай айналған неткенде 1,5 км кетеді соған дейін өзі. Полтора километра ходим. Но без автобус шок. Ну, такси, да, местные ларсонда, а так нету. А так жақсы тоже, жолда, бәрі да. Рабочие автобусы вообще хорошо ходят регулярно. Чаще всего на 20-м. Мен 20-шы автобустың қызметін тұтынамын. Ең нашар жүретін автобус. Ара қашықтығы 50 минуттан. Бүгін жүргізушілердің наразылық акциясын естідім. Не үшін көтеріліп түсінбеймін. Бұл менің жеке пікірім. Осыдан біраз жыл бұрын 80 теңгеге көтертті. Түзелген қызметкері жоқ. Бұрынын 55 теңгеде қандай болса сол. Ұзын автобустың бәрін қысқартты. Арзан зары падиктерін шығарды қысқа. Бірінші бағытты айтсайшы. Онсызда сыймай жүрген халық амал жоқ мінуге мәжбүр. Ереуілдің салдарынан бүгін таңда жұмысқа асыққан қарбалас сәтте мыңдаған жолаушы жолынан қалды. Жолаушылар тасымалымен айналысатын қос кәсіпорын жұмыс күндері шамамен 1,5-2 миллион адамға қызмет көрсетеді. Жұлдыз Мейірханова, Сергей Калашников, Тәулік. Облыс бойынша соңғы тәулікте 8 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Оның ішінде 5-еуі симптомды, 3-еуі симптомсыз жағдай. Наурыз айынан бері КВИ-мен ауырған ақтөбеліктер саны 4051. Аурушаңдықтың өсу деңгейі 0,2%-ді құрайды. Қазіргі таңда үй карантиніне 601 адам алынып, оларға медициналық бақылау жүргізілуде.
Мүгедек азаматтардың қаланы кедергісіз аралау мүмкіндігі артты. Ол үшін қол жетімді Қазақстан әлеуметтік жобасының онлайн картасын пайдалану қажет. Бұл карта арқылы қала нысандары мен қызметтерінің қол жетімділігі туралы ақпарат алуға болады. Бүгін осы әлеуметтік жобаның іске асырылуы туралы офлайн форматта дөңгелек үстел өтті. Қаладағы қолжетімді қызметтер туралы ақпарат, яғни онлайн карта doskaz.kz сайтында орналасқан әлеуметтік жобаны Ақтөбе облысының мүгедектер одағы қолға алып жүзеге асырды, ал қаржыландырылған Еуропалық одақ. Бүгінгі біздің талқынатын мәселе осы қолжетімді Қазақстан жобасы бойынша сайтты презентациялау. Бұл сайтта мүмкіндігі шектеулі адамдарға, аз қозғалыстағы адамдарға аса қажетті ақпарат бар, яғни Ақтөбе қаласы бойынша қай ғимаратта еркін кіріп шығатын жағдай жасалынған. Және бұл тек қана мемлекеттік ғимараттар емес, сонымен қатар қарапайым бизнес структура, жалпы жеке ғимараттардың бәрі де енгізілген. Қазіргі таңда бұл сайтта 1000-нан астам объекті енгізілді, әлі де жұмыс жалғасуы тиіс. Және бұл тек қана Ақтөбе қаласы емес, жалпы қазақстандық проект. Онлайн карта тек мүмкіндігі ғана емес, қозғалысы шектеулі адамдар үшін де ыңғайлы. Сондай-ақ қоғамдық бірлестік мүшелері бұл жобаға қаланың тұрғындары мен еріктілер және жергілікті мемлекеттік органдар қолдау білдіретініне сенімді. Аз қозғалыстағы адамдар дегеніміз бұл тек қана мүмкіндігі шектеулі адамдар ғана емес. Мүгедектік арбамен қозғалатын адамдар, көз жанары нашар көретін адамдар, құлағы естімейтін адамдар, сонымен қатар менталды ауытқулықтары бар адамдар, кішкентай балаларын арбамен сүйреткен жас аналар, және қарттар, және уақытша жарақат алған адамдарда жатады. Сондықтан ғимараттардың кіріп шығуын қамтамасыз ету, бұл бүгінгі таңдағы тек қана Қазақстан Республикасының емес, бүкіл әлемдік үлкен проблема, және 2016 жылы Қазақстан Республикасы мүгедектердің құқығы жөніндегі конвенцияны ратификациялаған соң, ол конвенцияны қабылдаған Біріккен Ұлттар ұйымы, сонан кейін біздер халықаралық деңгейде жағдай жасауға міндеттеме алдық. Сондықтан барлық саналы түрде қызмет ететін азаматтар осы жағдайды жасауға атсалысуы тиіс. Айта кетейік, 25-26 ақпанда онлайн режимде қолжетімді Қазақстан жобасының жалпы республикалық конференциясы өтеді. Облыста 100-ге тарта ауған соғысы ардагері тұрғын үй кезегінде тұр. Соңғы жылдары интернационалист жауынгерлерді баспанамен қамту мәселесі қиындап кеткен. Бүгін кеңес әскерлерінің Ауғанстаннан шығарылған күнін еске алуға арналған шарада ардагерлер бірқатар мәселелерді алға тартты. Ауған соғысына қатысқан 20 ақтөбелік ардагер биыл баспаналы болды. Әлі 100-ден аса адам үй кезегін күтіп жүр. Олардың арасында жасы 60-тан асқан интернационалист жауынгерлер де бар. Қатары сиреп бара жатқан ардагерлердің басты мәселесі баспана. 1989 жылы облыста 1741 ауған соғысының ардагері болса, қазір оларда 1000-ға жуығы ғана қалған. 82 адам мүгедек жандар қатарында. Жаңадан шыққан заң бар, біздің участника боевых действий деген. Қазіргі таңда біздің мына отан соғысына бірге жаңағы мындай айырмашылық шамалы бар, но ол заңды әлі қаралады, нетеді, жаңағы көп нелер кемшіліктер бар. Ол заңды жаңағы біздің правамыз кеу жерде өшімілетеді. 1989 жылы 15 ақпанда кеңес әскері ауған шекарасынан шығарылды. Осы күнге орай жыл сайын жергілікті интернационалист жауынгерлер бас қосып тұрады. Ауған жеріндегі 10 жылға созылған соғыста 1742 ақтөбелік әскери борышын өтеп, олардың 26-сы қаза тапты. 70-тен астамы елге жаралы оралды. Әлемет жағынан проблемалар көп бар біздің арамызда. Сол өзіміз қолынан келгенше шешіп жатырмыз. Көбісі жаңағы ауыратқандар бар, көп жаңағы лечение. Өзіміз жаңағы контакт қазір былай қарасаң, жаңағы облздравпен прямой контакт қазір бізде өзімізде бар. Путевка бойынша жаңағы Нұр Сұлтанға, жаңағы клинический госпиталь жаңағы республика бойынша, сосын Алматыға, соларға жаңағы путевка беріліп, жаңағы бөлініп жатыр қазір. Сол вопрос шешілді.
Бүгін ауған соғысына қатысушы жауынгерлерге 30 мың теңгеден бір жолғы төлем табысталды. 10 адамға шипагер сауықтыру орталығына жолдама берілді. Раушан Сисенбаева, Сергей Калашников, Тәулік. Ғасырдың қатерлі дертін енді жаңа әдіспен анықтауға болады. Осыған орай бүгін облыстық жетістің алдын алу және оған қарсы күрес орталығында аутрич қызметкерлері үшін семинар өтті. Бұл қызметкерлер бұдан былай жедел сынаманы өз беттерінше жүргізе алады. Қазір айтывы жұқпасына тексерілу үшін 20 минут жеткілікті. Сілекей жағылған таяқшаны экспресс-тесттің контейнеріне салғаннан кейін көп ұзамай нәтижесі белгілі болады. Жалпы айтывы инфекциясына тексерудің екі жолы бар деп айтамыз. Бірінші жаңағы иммуноферментный анализ, ИФА анализ, және екінші капилляр арқылы, яғни экспресс-тест, яғни қан саусақтан қан алуы арқылы тест, яғни жүргізетін едік. Яғни бұл тесттің жылдамдығы 20-25 минут ішінде, яғни біз уже айтывы инфекциясының нәтижесін көре алатын едік. Жұғынды, сілекейден жұғынды алу арқылы, неке биылғы жылдың бізге жаңашылдығы деп айтамыз, бұл да бір мүмкіндік, жаңағы қолын жарақаттамай-ақ, адамның жаңағы ауыз қуысының жаңағы жұғындысын алу арқылы, бұл инфекцияға да анықтау қазіргі таңда мүмкіндік туып отыр. Қаңтар айынан бері 133 адамнан жаңа әдіспен сынама алынған. Бұл тексерулер жұқтыру қаупі бар адамдарды көбірек анықтауға мүмкіндік береді. Нәтижесі 20 минут ішінде дайын болады, және ол жеке сол тұлғаның өзіне ғана айтылады. Жаңа қағаз түрінде бұл инфекцияның жаңа результатын, яғни нәтижесін біз қолына бермейміз. Ол тек жаңағы ауыз-бауыз, оған өзінің нәтижесін сол жерде 20 минут ішінде ол кісінің өзін жаңағы тестке дейінгі және тесттен кейінгі психологиялық кеңес көрсету арқылы біз нәтижесін айтатын боламыз. Айта кетейік, біздің өңір айтывы жұқпасының таралу деңгейі төмен өңірге жатады. Сондай-ақ былтыр сараптама жасағандар өткен жылғылармен салыстырғанда 24% артқан. Ал айтывы жұқпасы бойынша бүгінгі күні диспансерлік есепте тұрған 334 пациенттің барлығы халықаралық стандартқа сай ем қабылдауда. Үкімет елде әлеуметтік экономикалық жағдай нашарлаған жағдайда Б жоспарына көшеді. Бұл туралы ұлттық экономика министрі Әсет Ерғалиев мәлімдеді деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Бүгін Нұр Отан фракциясының кеңейтілген отырысында мәжіліс спикері Нұрлан Нығматулин үкіметте экономика нашарлаған жағдайда Б жоспары бар жоғын сұрады. Ұлттық экономика министрі Әсет Ерғалиев Б жоспары дайын екеніне сендірді. Үкімет ұлттық банк және қаржы нарығын дамыту агенттігі мен бірлесіп әлеуметтік экономикалық ахуалдың нашарлауы жағдайына іс-қимыл жоспарын әзірледі. Оған контрциклдік сипаттағы шұғыл шаралар топтамасы кіреді. Ол халық пен бизнеске қажетті қолдау көрсетуге және макроэкономикалық тұрақтылықты қамтамасыз етуге бағытталған. Жоспар триггер іске қосылған кезде күшіне енеді, деді министр. Айтуынша, триггер арасында коронавирустың таралуы, мұнай бағасының құбылуы мен басқа да сыртқы факторлар бар. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Солтүстік Осетияда Владикавказ қаласындағы Магнит супермаркетінде жарылыс болып, ғимарат тұтастай қирады. Бұл туралы бүгін Солтүстік Осетия ішкі істер министрлігінің баспасөз қызметі мәлімдеді деп хабарлайды ТАСС агенттігі. Гаккаева көшесіндегі Магнит супермаркетінде жарылыс болды, ғимарат толығымен опырылып түсті, себебі белгісіз, деді ішкі істер министрлігінің баспасөз қызметі. Өңір басшысы мен үкіметтің баспасөз қызметі журналистерге төтенше жағдайлар салдарынан бір адам зардап шеккенін хабарлады. Болжам бойынша ол супермаркеттің күзетшісі. Сондай-ақ республиканың денсаулық сақтау министрлігі үйінде астында адамдар болуы мүмкін екенін мәліметті. Германия үкіметі Чехия мен Тироль Аустрия федералды жерінде коронавирус штамының жаңа түрлерінің тарауына орай бұл елдермен шекараны уақытша жабады. Чехияда індеттің британдық түрі жайылып жатыр. Тиролда оңтүстік африкалық ковид шыққан, бұған дейін Германия, Бразилия, Ұлыбритания, Ирландия, Португалия және оңтүстік Африка республикасымен әуе көлік қатынасын үзген. Ангела Меркель Германия пандемияның екінші толқын алдында карантинді кешіктіріп енгізгенін мәлімдеді. Бірақ денсаулық сақтау жүйесіндегі дүрбелеңнің алдын алды. Елде локдаун 7 наурызға дейін ұзартылды. Оппозиция экономикалық шығын мен тұрғындардың психикалық денсаулығына оның кері әсері туралы айтып жатыр. Бізді босатыңдар, Прагада үстеріне пижама киіп, қолдарына осындай баннер ұстап мектеп оқушылары ереуілге шықты. Олар оқу орындарын ашуды сұрайды. Балаларымызды құрбан етуге міндетті емес біз тақырымдағы петицияға Чехияда 14 мыңнан аса адам қол қойған. Чехия үкіметіне үндеуді мектеп, өңірлік әкімдіктер, психологтар мен балалармен жұмыс жасайтын ұйымдардың өкілдері әзірлеген. Ал ереуілді ұйымдастырушылар петицияны қолдап көшеге шыққандарын айтты. Олар үкіметтен балалардың бос уақытын бірге өткізуіне рұқсат беруді сұрайды. Мәселе тек білім сапасының нашарлығында емес, балалардың әлеуметтік оқшаулануында
дейді акция қатысушылары. Чехия парламентінің төменгі палатасы өкметтің 14 ақпанда аяқталатын төтенше жағдай режимін ұзарту жөніндегі ұсынысын қолдаудан бас тартты. Венгрияда иммундық төлқұжат енгізіледі. Бұл шешімді елдің үкімет қабылдаған құжат COVID-19-дан сауыққан және індетке қарсы тиісті екі мәрте вакцинация алған азаматтарға беріледі. Бірінің құжатында ауруханадан шығарылған мерзімі, екіншісіне вакцинаның екінші дозасын алған уақыты көрсетіледі. Егер адам үй жағдайында емделген болса, сертификатына ПТР-тест нәтижесі жазылады. Венгрияда Pfizer, BioNTech, Moderna және AstraZeneca егіліп жатыр, ал кеше ресейлік Sputnik V вакцинасында қолдана бастады. Мемлекет сондай-ақ Sinopharm COVID-19 Қытай вакцинасын байқап көрмек. 2025 жылы қазақстандықтар 89 елге визасы сапарлайтын болады. Бұл туралы мәжілісте Нұр Отан партиясы парламенттік фракциясының кеңейтілген отырысында үкімет басшысы Асқар Мамин айтты деп хабарлайды Қазақпарат. Елбасының көпвекторлы сыртқы саяси бағытын және мемлекет басшысының халықаралық бастамаларын іске асыру жалғасады. 2022 және 2025 жылдары әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезі өтеді. Шетелде оқитын және жұмыс істейтін қазақстандықтар мен Қазақстаннан асырап алынған балалардың құқықтары мен мүдделерін қорғау қамтамасыз етіледі. Негізгі стратегиялық әріптестермен қатынастарды нығайту бойынша жұмыс жалғасады, деді үкімет басшысы. 2021 жылы визасыз режим елдерінің тізімі кеңейіп 77 елден тұратын болады, ал кейін 2025 жылы 89 елге дейін кеңейеді, деді Асқар Мамин. Қазақстанда тағы 951 адамның коронавирус тесті оң шықты. 82 адамға коронавирус диагнозы қойылды. Бір күнде 5 адам өлімі тіркелген. 4 адам коронавирустан, 1 адам коронавирус пневмониясынан қайтыс болған, деп айтылады Денсаулық сақтау министрлігінің хабарламасында. Ресми мәлімет бойынша 2020 жылдың наурыз айынан бері коронавирус жұқтырғандар 200044 адамға жеткен, 181974 жазылған. Былтыр 1 тамыздан бері пневмонияның коронавирусқа ұқсас түрімен 48522 адам ауырды, 592 адам қайтыс болған, 38523 адам жазылған. Қазір коронавирустан 24847 адам емделіп жатыр. Індеттің тарауы бойынша Павлодар мен Ақмола облыстары қызыл аймақта қалған, Нұр-Сұлтан қаласы, Қостанай, Солтүстік Қазақстан және Батыс Қазақстан облысы сары аймақта, қалғаны жасыл аймақта. Арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы бүгін ұлы ақын Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына арналған қалалық байқаудың жеңімпаздары марапатталды. Позови меня с собой 14 ақпанда өнер орталығында көрермендер сұрауымен концерт. Рахат дегеніміз бақыттың қуатында екені дәлелденген. Өзіңізді және жақындарыңызды Эспрессо кофейнясының тіл үйрерлі тәтілерімен еркелетіңіз. Торттардың кең таңдауы, кез келген талғамға сәйкес дайыны және тапсырыспен жасалады. Джем қосылған пирогтар және дәмді пицца. Мереке мен қарапайым күнде де қуаныш сыйлаңыз. Эспрессо кофейнясы Локомотив кинотеатрында. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама, Рик атты арнасымен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шолхан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222 322. Сіз жайғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандармен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйымен. Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220 250 222 300. Жергілікті жаңалықтарға ораламыз. Ақтөбелік дефектолог мамандар білімдерін жетілдіруде. 20-дан аса қызметкерге жас ұрпақ орталығында аутизм диагнозымен жұмыста тәжірибелі ресейлік мамандар сабақ беруде. Мәскеу қаласындағы Расцвет автономдық коммерциялық емес ұйымы директоры Сергей Пилипенко, на абордаж орталығының жетекшісі Евгения Пилипенко әріптестеріне тренинг барысында ерекше балалармен жұмыс істеу әдіс-тәсілдерін үйретуде. Тренинг тыңдаушыларына сертификаттар ертең беріледі.
Жасырпа орталығында 50 бала тәрбиеленеді. Әр баламен жоғары білікті тьютор мамандар жұмыс жасайды. Дегенмен орталық жетекшісі Татьяна Ким мұнымен тоқтап қалмақ емес. Оңалту орталығында бұл жылы ресейлік мамандарды шақырған. Мәскеулік делегация 3 күн бойы ақтөбелік әртістеріне аутизм диагнозы қойылған балалармен жұмыс істеу тәсілдерін үйретті. Негізгі тақырып бүгінгі осы ерекше балалардың мінез-құлқы және соны дұрыстау болып табылады. Бүгінгі өтіп жатқан семинар оқуымыз 3 күн болсын. Баланың тәртібімен, мінезімен, мінез-құлқымен қалай жұмыс жасаймыз, қалай қалыпқа келтіреміз, және сабақ оқуға қалай дайындаймыз баланы. Білім алуға дайындау негізгі мақсат. Осы орталық ашылғаннан бастап мамандығым дефектолог 2 жыл болды. Тренинг жоспары теориямен қатар тәжірибеге құрылған. Қатысушы мамандардың барлығымен арнайы жұмыс жасалды. Тренинг біз ойлағанымыздан да жақсы деңгейде өтті. Әріптестеріміздің қызығушылығы жоғары деңгейде. Қай жерде болмасын, білікті маманға сұраныстар болады. Өкініштісі, жыл санап аутизммен ауыратын балалар саны өсіп келе жатқаны. Ресейде де мұндай ерекше балалар саны артып келеді. Сондықтан Израиль мемлекеті қолданып отырған әдісті бізге де енгізуіміз керек. Бұл мемлекетке ерекше балаларды қоғамға тартып, қайсы да қажетті маман ретінде көреді. Олардың дамуы бір орында қалып қоймау үшін жағдай жасалады. Облыста аутизммен ауыратын 2000-нан аса бала бар. Өкіншісі, мұндай орталықтар қалада жоқтың қасы. Бір ғана жасырпақ орталығы 50 баланы қабылдауға қауқарлы. Қосымша кезекке 90 бала қойылған. Оңалту курстарын алуға көршілес Атырау, Батыс Қазақстан облыстарының балалары да жазылған. Жұлдыз Мейірханова, Сергей Калашников, Тәулік. Өлең сөздің патшасы сөз сарасы бүгін ұлы ақын Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына арналған қалалық байқаудың жеңімпаздары марапатталды. Ақынның өлеңдерін, қара сөздерін мәнерлеп оқығандар қатарында мектеп оқушылары, орта және жоғары оқу орындарының студенттері, этномәдени бірлестік мүшелері мен медицина қызметкерлері бар. Құлақтан кіріп ойдалар жақсы ән мен тәтті күй. Көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, меншесі. Дүние ойдан шығады, өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Абай ақын, Абай дана ұлтымыздың мақтанышына айналған ұлы тұлғаның мерейтойы былтыр халықаралық дәрежеде аталып өтті. Сондай ақ қалада Абайға ескерткіш орнатылды. Бүгін қала әкімдігінің ғимаратында өткен салтанатты шараға ақынның өлең шығармаларын жатқа оқып, байқауға белсене қатысқандар жиналды. Бүгін тіл жанашырлары үшін үлкен қуанышты күндердің бірі деп есептеймін. Өздеріңіз білесіздер, 2020 жыл мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен Абай жылы болып жарияланды. Осы жылы елімізде, облысымызда, қала берді мына Ақтөбе қаласының өзінде көптеген игілікті ірі-ірі шаралар өткізілді. Абайдың осы 175 жылдығына арналған. Ұлы тұлғаның өлеңдерін мәнерлеп оқып, байқауда оқ бойы озып келгендердің бірі нөмірі 61-ші орта мектептің оқушысы Нұрсая Жалғасбекова. Мен байқаудан 2-ші жүлделі орында алдым, және Абай Құнанбаевтың «Құлақтан кіріп бойдалар» өлеңін айттым. Көптеген өлеңдерін білем, кішкентай кезімнен осындай жарыстарға қатысып жүрмін Абай Құнанбаевтың. Абай Құнанбаевтың көптеген өлеңдерін білем. Байқауға барлығы 37 ақтөбелік қатысты, олардың арасында жүлделі орынға ие болған өзге ұлт өкілдері бар. Жеңімпаздар қала әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Ал көрермен ықыласына бөленген белсенді қатысушыларға бағалы сыйлықтар табысталды. «Позови меня с собой» 14 ақпанда өнер орталығында өтетін концерттік бағдарлама осылай аталады. Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармония өнерпаздары қазір қызу дайындық үстінде, билеттер алдын ала сатылып кеткен. Филармония әншілері концерттік бағдарлама көрермендерінің сұрауы бойынша дайындалғанын айтады. Себебі қаңтар айындағы концертке кіре алмай қалған қала тұрғындары көп болған екен. Карантиндік шектеу шараларына байланысты мыңнан астам көрермен сиятын өнер орталығының залына 360 адам ғана кіреді. Жалпы концерттік бағдарламада әншілер Ахмет Жұбанов атындағы халық оркестрінің сүйемелдеуімен жанды дауысты ән салады. Репертуарларында жаңарған. Бұл жолы бағдарламада романстар, кинофильмдердегі әндер және Шәмші Қалдаяқовтың шығармалары бар.
осына қаңтар айындағы концерттердің, үш концерттің өте үлкен табыспен өткенін сол себеп деп ойлаймын. Және бір қызығы, былтырдан бері біз практикамызда қолданып жүрміз, эстрадалық әндерді халық аспаптар оркестрінің сүймелеуімен эксперимент сияқты жасалып, ол халықтың көңілінен шықты. Сол себепті мен ойлаймын, өте сәтті шыққан концерт деп.